ауруханада жатып тұрып, өздерінің жаңағы WhatsApp арқылы кеңестерін беріп жатады. Енді осыған сенуге болады ма мысалы? Сіз дәрігер сіз ғой енді. Оларға көп сене берудің қажеті жоқ. Өйткені әрбір адамның өзінің организмдері әртүрлі болып келеді. Біресе ол дәрі ол адамға жағуы мүмкін. Болмаса ол дәрі жақпауы мүмкін. Аллергиялық көрсетілімдер болуы мүмкін, сол адамның бойында табылып қалуы мүмкін, сол дәріге аллергиялық сезімдер. Сол себепті тек қана дәрігердің және дәрігердің айтуымен және де осы қаралмас бұрын адам өзі анализ тапсырып барып, қандай дәрі жағады, қандай дәрі жақпайды, ең бірінші біліп алып барып, қабылдау керек, сондай дәрі. Қандай емделу керек.